Қазан айында аталып өтетін мерекелер ішіндегі ең ұлық мерекенің бірі ұстаздар күні. Білім саласы қызметкерлерінің кәсіби мерекесі облыс орталығында ерекше сән салтанатымен аталып өтті. Мерекелік кеш барысында бірқатар педагогтар марапатталып, төс белгіге ие болды. Мамандық атаулының төресі ұстаздық, білім ошағының тірегі, жүрегі саналатын мұғалімдерге көрсетілер құрмет қашанда жоғары болуы тиіс. Бүгінгі таңда облыс орталығында 116 білім беру мекемесі табысты жұмыс істеуде. Онда 4000-нан астам мұғалім еңбек етіп жатыр. Осы жылдың өзінде шамамен 80 мұғалім оқу әдістемелік кешендердің авторы атанып, 60-қа жуығы облыстық, республикалық деңгейдегі марапатқа ие болды. Уважаемые педагоги, сфера образования — это фундамент, на котором строится будущее нации. Құрметті ұстаздар, білім саласы ұлттың болашағы қалыптасатын іргетас. Сондықтан әрбір мұғалімнен білім беруді дамытуға қосқан үлесі мемлекет тарапынан жоғары бағаланады. Осы ретте мұғалімдерді қолдау шараларының арқасында жыл сайын түлектеріміз ең асыл мұғалім мамандығын таңдап отыр. Мысалы, биыл Қостанай қаласында 90 жас маман ұстаздар қатарын толықтырды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 2 есе көп. Құрметті ұстаздар, сіздердің баға жетпес еңбектеріңіз үшін алғыс айтамын. Мерекелеріңіз құтты болсын. Төл мерекеде ешкімнің де еңбегі елеусіз қалмайды. Салтанатты шара барысында бірқатар үздік мамандар марапатталып, қошеметке бөленді. Олардың қатарында Наталья Нидерер мен Қарлығаш Ибраева да бар. Шәкірт тәрбиелеуде ұлттық ұстанымды биік қойып, мұғалімдік қызметте табанды тер төккен ұстаздарға ағартушы Ыбырай Алтынсариннің төсбелгісі табысталды. Ұлағатты ұстаздар әріптестерін мерекемен құттықтап, педагогика саласында атқарылып жатқан реформалардың оң нәтиже беріп жатқанына қуанышын жеткізді. Очень приятно, что мұғалімдер күні мерекесінің қарсаңында осындай іс-шараның өтуі өте қуантады. Бүгін қаламыздың ең үздік ұстаздары марапатталуда. Ең үздік мұғалімдер ең үздік мектепте жұмыс істеуі керек деп ойлаймын. Сол себепті жайлы мектеп жобасы жүзеге асырылып жатыр. Әр мектепте жайлы сыныптар, ыңғайлы жағдай болғанын қалаймыз. Бүгінгі күні мұғалім заман ағымына сай болуы қажет. Бүгін төсбелгі алып жатырмын. Бұл мен үшін үлкен құрмет. Педагогика саласында 31 жыл жұмыс атқарып келемін. Барлық әріптестерімді төл мерекемен құттықтаймын. Мереке қарсаңында бүкіл әріптестеріме еңбектері жемісті болсын деймін, денсаулық тілеймін, отбасыларына амандық тілеймін. Мемлекетімізге алғысымды айтам, бүкіл іс-шара мектепке арналған мұғалімдерге, балаларға, енді келе жатқан ұрпағымыз өсе берсін, өрней берсін, реформалар орындала берсін. Бүкіл әріптестерімді құттықтаймын. Жайлы мектеп соған жаңа Қазақстан болып еңгеріп атырық. Сол енді сәтті болсын дейм. Жергілікті өнерпаздар өз кезегінде ән мен биден шашу шашып, кештің көркін қыздыра түсті. Сапалы білім басым бағыт. Қазіргі уақытта ұлттық жоба қолға алынып, ол бойынша 2025 жылдың соңына дейін 842 мың оқушыға арналған жаңа заманауи жайлы мектептер салу жоспары әзірленді. Бұдан бөлек ұстаздардың кәсібилігін арттыра түсу көзделген. Ирина Новицкая, Алексей Руденко, Қостанай телеарнасы.